Қытай билігі иероглифтерді танымайтын ұрпақтың өсіп келе жатқанын алаңдаулы. Өйткені техника дамыған сайын көне таңбалардың қандай мағына беретінін бәрі біле бермейді. Ана тілінде жақсы сөйлегенімен иірімі көп иероглифтерді қате жазатын жастар көбейген. Бұл мәселені көрші ел қалай шешпек? Тілшіміз Нұрбек Бекен тарқатады. Жаппай компьютерлендірудің кесірінен жас ұрпақ тіпті қарапайым таңбалардың мағынасын ұмытып барады. Ал өз қолымен көне жазуды ақ параққа әдемілеп түсіретін шеберлердің қатары тіпті сиреп кеткен. Бұл ең білімді жас деген телебағдарламадағы бәсеке. Аймақтардан келген оқушылар 2 сағат бойы жан таласа Қытай жазуынан білім таластырады. Ал бағдарлама арқылы көрермен білімін тексеріп отырады. Бұл қытайша да, яғни үлкен деген мағынаны білдіретін қарапайым ғана иероглиф. Шынымен де Қытайдағы жастардың осындай иероглифтарды білмеуі өте үлкен проблемаға айналған. Өйткені латынша сөздің дыбысталуын компьютерге жазсаңыз болды, бірнеше нұсқаны өзі ақ шығарып береді. Осылайша жастар ойланғаннан гөрі техникаға әбден сеніп алған. Сондықтан қазір Бейжіңде көне таңбаларды үйрететін мектептер көптеп ашыла бастады. Осыдан 5 жыл бұрын бұл мекемелерде балалар аз болатын. Билік көне жазу мәселесін көтергелі мұндай білім ордаларына сұраныс артқан. Қазір ата-аналар балаларының Қытай мәдениетін осы бастан бойына сіңіруін қалайды. Сол себепті біздегі үйірмеге келіп жатады. Өйткені көне жазу үлкен өнер. Бұл сурет салу сияқты жаныңыздың рухани баюына да әсер етеді. Дегенмен жас буынға қарағанда қытайлық қариялардың көне жазуды үйренсек деген құлшынысы күшті. Бұл зейнеткерлер университеті. Демалыстағы қарттарға таңбалардың қыр-сырын үйрететін арнайы дәріс өткізіледі. Ұстаздарда осал емес. Сиямен бір сүйкегіне бірнеше мыңға бағаланатын Бейжіңдегі белгілі каллиграф Хидачи сабақ береді. Қазір ешкім қолмен жазу жазбайды. Оңай иірімдерді де есте сақтаудың қажеті жоқ. Шамалап болсын таңбаларды білсеңіз болды. Компьютер көмектеседі. Бірақ осының кесірінен тіл білімі нашарлап кетті. Ал Қытай жазуы біздің мәдениетіміздің іргетасы. Каллиграфтың жұмысы әдемі картинаға пара-пар. Одан көз алмай сүйсіне қарауға болады. Ояу жаққыш ішкі жан дүниеңізге бағынуы керек. Тіпті әр иероглифтің өз ырғағы бар. Музыка сияқты. Қазақшаға судай Юн Чаңмин көне таңбаға деген махаббатын осылай суреттейді. Қазір жазуды сумен жазып, есте сақтау қабілетін күшейтіп алған. Мый қартаймаса, адам тың болады дейді. Қазір менің ақындардың өлеңдерін кем дегенде бір түзін жаттай аламын. Бұл әдеттегі менің жасыма келгендердің осыншалық өлеңдерді жатқа айту бұл екі адамның бірі сыйылмайды. Менің өзімше осыны машықтанып жазғаннан кейінгі маған тигізген пайдасы осы. Оның жұмысы күнделікті күйбең тірлікпен өтіп жатқандардың назарын аударту. Бір сөйлемді жазып біткенше алғашқы жазулары кеуіп үлгереді. Осы уақыт аралығында қанатты сөздерді өткен кеткендер оқып үлгеру керек. Қытайдан Нұрбек Бекен, Жаңсүй, Бейжің.